الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Адал кәсіп жайындағы дәрістерді жалғастырамыз. Қазір біз тоқтап отқан мәселеміз бұл тамақ ішу мәселесі жайында болып жатыр. Осы тамақ ішу мәселесі, нақты айтқанда, тамақты ішпей қою, тамақты азайту, бұл кей кезде пайдалы болады, кей кезде зиян болады. Енді қай уақытта ол зиян болады? Адам баласы әбден аз жеп, өзінше диета ұстайын деп, мүлдем әлсіреп қалатын болса, немесе денсаулығы күрт нашарласа, тіпті ол адам не дұрыс құлшылық орындай алмаса, не намаз оқи алмаса, не ол адам бір дұрыс жұмыс істей алмаса, бала шағасына нәпақа әкеле алмаса осы аштықтан себепті, немесе бір әйел өзін балаларына дұрыс қарай алмаса осы аштықтың диетаның салдарынан, онда ол адам күнәһар болмақ. Бұл дінімізде тыйылады. Сондықтан да ғұламаларымыз ондай диетаға әдеттену, ондай аштыққа әдеттену бұл дұрыс болмайды деп айтты. Сондықтан да Алла Тағалада қарасақ бізге парыз еткен оразасы ол өзі жылына бір ақ рет қана. Ал енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ұстаған оразасы бұл дүйсенбі, бейсенбі күні, және де ол оразада таңертең тамақ ішесің, кешке тамақ ішесің. Ал бірақ та қазіргі кейбір диеталарда мүлдем тамақ ішу жоқ, немесе кейбір диета емес, тіпті бір әдістер деп айтамыз ба, кейбір кісілердің айтып жатқаны. Соншалықты оны қарасаң, мүлдем адам ешнәрсе жемеу керек. Ол адам ертең қалай болады, қалай өмір сүреді, денсаулығы не болады, сондықтан да бұның барлығын қарау керек. Бір жағынан денсаулық, екінші жағынан Алланың алдында күнәһар болып қалмайық. Әрине, алайда кей кезде аштықтың да пайдасы бар. Аштықтың да адамға берер мол жақсылықтары бар. Сондықтан да пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам көз тірісінде ешқашан тойып жемеген. Ешқашан тойып жемеген. Тіпті Айша анамыз Алла Тағаладан разы болсын, Алла елшісінің үйінде ешқашан екі күн қатарынан нан болмайтын дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір күні жүрек жалғап сәл ел басатындай тамақ ішсе, бір күні аш болатын. Бір жағынан жоқшылық, екінші жағынан Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам өз нәпсіне, өз нәпсі қалауына өте бекем, оны тізгіндей білетін жан еді саллаллаху алейхи уассалам. Тіпті Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам семіздікті ұнатпайтын. Қияметтің бір белгісі адамдардың көбісі, немесе сол уақыттағы адамдардың семіз болатын жайында айтқан. Семіз болатын жайын айтқан. Бұған да мән берейік. Білеміз, Омар ибн Хаттаб, әйгілі радиаллаһу анху, қарны шыққан адамдарды ұнатпай, бұл не деп, асқазандарынан қолмен жаңағы соғып қоятын уақыттарда болатын. Біздің тәніміз өзіне тиісті мөлшерінше нәр алады да, қалған бәрі ешқандай пайдасы жоқ болып қалады денеде. Керісінше оған кесірін тигізіп, оны түрлі ауруларға шалдықтырады. Тағы да бір ашығудың пайдасы, әсіресе мына бойдақ адамдарға, егер ол адам сол уақытта үйрене алмаса, немесе ол қыз ол уақытта күйеуге шыға алмаса, ол шахуатын, нәпсі қалауын басады сол уақытта ораза. Оның сонда үлкен зор пайдасы бар. Бұны Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам өзі айтқан, фа иннаху лаху вижаун деген. Расында ол ораза сол бойдақ адамға бұл қорған болады, қалқан болады. Өйткені оның шахуатын, қалауын азайтады. Не осындай деңгейде әрине ораза пайда. Жалпы Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам әр айда 3 күн ораза ұстауды да бізге өсиет еткен. Бұл қамари айымен санайтын болсақ, әрбір айдың 13-і, 14-і, 15-і, яғни айдың толық болған кезінде, толған ай болған кезінде. Жалпы қазірде ғұламалар бұны өте көп пайдасы бар екенін айтуда. Өйткені осы уақытта жалпы күрт өзгерістер болады денсаулықта адам баласында. Білеміз, кейбір ауыратын кісілерде осы уақытта қозуы мүмкін. Осы уақытта олардың міне басқа бір адамдарға зиян тигізуі мүмкін. Сондықтан да міне ораза ұстау осындай адамдарға да пайдалы болмақ, тамақты азайту осы уақытта. Қалай болса да оразаның сондай пайдасы бар. Және де оразаның тағы да бір пайдасы сол тамаққа біздің тәбетіміз ашылуы. Кей кезде бір күніге бір тамақ жіберген соң, немесе мүмкін кей кезде нәпсіміз көтеріліп кете ма, тамақты көрсек, күнде осы тамақты жейміз ба, кеше ғана пісірдің ғой бұл тамақты деп айтамыз. Ал енді ораза ұстайтын болсақ, тамақты жейтін болсақ, сол тамағымыз бізге тәтті болып көрінеді. Және де қанша аш адамды тағы да көріп, оларға мейірім танытып, оларға садақа береміз.
Тіпті Алла Тағала соншалықты бізге жақсылықты қалайтыны, соншалықты бізді жақсы көретіні, бізге арам еткен шошқаны да кейгізде адал етеді. Қай уақытта? Жалпы білеміз, шошқа ол тыйым салынған. Құран кәрімде бірнеше рет бұны айтылған Алла Тағала тарапынан. Қатаң түрде тыйым салынады. Шошқаның бүкіл жерін әрсіз. Ешбір жерін қолдануға болмайды. Алайда Алла Тағала айтады, егер сізде сондай бір жағдайға түсіп қалсаңыздар, басқа ешбір тамақ жоқ, ешбір ет жоқ. Адам аштан өлейін деп жатыр. Сол кезде шошқа ғана бар болатын болса, онда оны жүрек жалғайтын мөлшерде жеуге болатын айтқан Құран кәрімде. Демек сол уақытта адам баласы ондай тамақты қабылдаса болады, тірі қалу үшін одан артық болмайды. Ал енді тіпті ғұламалар міне осы сөзге қарап айтады. Кімде кім әдейі сол уақытта тамақ ішпеймін деп, Алла Тағала жақындаймын мен, тақуа боламын, сөйтіп сол шошқаны жемей, қайтыс болып кететін болса, ол адам күнәһар болмақ дейді. Күнәһар. Өйткені Алла Тағала оған өзі адал етеді ол уақытта. Адамның тірі болуы, жанын сақтап қалуы бұл ең бірінші орында. Ал осы шошқан арам болу, бұл одан төменгі жағдайға сол уақытта түсіп кетеді. Жалпы адам жаны әрқашан жоғары деңгейде. Сондықтан да осындай нәрсені жасауға болмайды дегенімізде. Алла Тағала бізді қаншалықты жақсы көреді, қаншалықты бізге мейірімді, арам еткен нәрсесінде адал етеді. Сондықтан да өзіміз де адал тамақтан бас тартып, өз-өзімізді қинап, денсаулығымызды күрт нашарлауға себеп болмайық. Енді ондай адал тамақты жемей, мүгедек болып қалған, немесе тіпті қайтыс болып кеткен кісі, әрине оның күнәсі одан да зор, одан да үлкен болатыны сөзсіз. Тағы да мынандай мәселе, жалпы түрлі жеміс жидектерді жеуге бола ма? Дастарханның үстіне қойсақ, бұл қалай болмақ? Бұл жеу өзі дұрыс па, дұрыс емес па? Ол нәрсені жалпы жеуге рұқсат адам баласына. Көбейтпесе, тойған үстіне жемесе, тек қана жалпы дастарханда сән үшін кегізде, мысалы өзінде жегісі келетін адам баласы, сол уақытта қоятын болса, ешқандай оның айыбы жоқ. Тамақтың үстіне тамақ жемесе болған. Тойған үстіне жемесе болған. Аллаху субханаху тааля Құран кәрімде өзі айтады. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Кулу мин тойибати ма разақнакум. Біз сіздерге рызық етіп нәсіп еткен тамақтардан адал таза нәрселерден жеңдер дейді Алла Тағала. Тағы да Аллаху субханаху тааля айтады. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Ла тухаррим тойибати ма ахаллаллаху лакум. Алла Тағала сіздерге адал еткен таза, адал тағамдарды, нәрселерді арам етпендер дейді. Жеміс жидектер бұның ішіне әрине кіреді. Сондықтан бұны ешкім арам деп айтуға болмайды. Кейбір адамдар бұны жеме, ананы жеме, барлығы зиян деп қайта-қайта айтады. Әрине бұл егер денсаулығы нашар адамға айтылса болады. Немесе бір адам тойып тұрса, сол кезде айтса болады. Бірақ жалпы бұл нәрседен мүлдем тыюға ешкімнің хақысы жоқ. Бұл Алла Тағаланың бізге рұқсат еткені әрі осы өзі жаратып өсірген жеміс жидектері, түрлі рызықтары. Алайда ғұламаларымыз айтады, сондай көп жеміс жидектің немесе тамақтың түрлерін дастарханда болуы, егер адам бұл нәрсені істемесе жақсырақ болады. Яғни қарапайым тамақпен шектелетін болса, бұл нәрселерді көбейтпесе, кей кезде ғана жейтін болса, бұл жақсырақ болады. Өйткені Алла Тағала басқа бір аятта айтады, Аузу биллахи мин шайтанир раджим, азхабтум тойибатикум фи хаятикум ад-дунья. Сендер өз жақсылықтарыңды дүниеде тоздырдыңдар дейді. Яғни бұл өз жасаған жақсылықтарын сіздерге міне түрлі жақсы тамақ ретінде, жақсы рызық ретінде қайтып, сіздер бұны тауыстыңдар, сіздер сол рызықтан жедіңдер. Енді, яғни қиямет күні басқа бір сый сұрамаңдар деген, енді бұл күнәһарларға сондай иман етпейтіндерге арналған аяттар жалпы. Осылай айтылады оларға қиямет күні. Алайда осы аятқа да бәрібір бір кішкене болса да кіріп кетпеу үшін көп осындай нығметке малынбаған жақсы дейді ғұламаларымыз. Қайта адам баласы қарапайым болып, кей кезде ғана жесе әрине ол ешнәрсе етпейді дейді. Жалпы біз айтқанымыздай адам баласы күнделікті бұл тамақты жесе де бұл рұқсат. Бірақ та жаңағы аятта бір қауіп бар. Сол ішіне сәл болса да кіріп кетпеу үшін ғұламалар адам баласы өзін ұзақ ұстаса жақсырақ болады. Және де әрине бұл нәрсе сүннетке де кішкене сайырақ.
Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям жана айтканымыздай, өзү көп тамак ішпейтін, өзі де айтатын адам баласына бірнеше өзім тамақ жеткілікті, жүрек жалғау үшін, денесін тықыстау үшін дұрыс болады, жеткілікті болады. Міне, бүгін осы жайында айтпақ болғанбыз. Алла Тағала разы болсын, келесі дәрістерде жүздескенше.